Жаратушы әлемді жаратқалы бері көп нәрсе аспан асты елінде өзгерді. Су тасқыннан аман қалған адамдар жазыққа оралған деседі. Олар аң құс пен балық аулап, жемістерді жинап, күн көрген. Бірақ уақыт өте келе адамдар көбейіп, барлығына тамақ жемей бастапты. Сол кезде орталық жазықта Шыңнуң дүниеге келген. Туған жерінің айналасында бір-біріне жалғасқан 9 құдық пайда болған. Адамдар мұндай кереметке таңғалып, Шыңнуңның әлемнің бір ерекше жаратылысы деп санапты. Шыңнуң өскен соң жұртты қалай асыраймын деп ойға батқан екен. Бір күні қасына қызыл түсті киелі құс ұшып келіп, тұмсығымен күріш масағын әкеп берді. Шыңнуң оның аспанның сыйы екенін түсініп, оны егіп, күріш орған. Шыңнуң халыққа күріш, тары, бидай, бұршақ өсіруді үйретіп, егіншіліктің негізін салған деседі. Бастапқыда адамдар тұқымдарды шұңқырларға салып еккен. Топырақта уақыт өте келе құнарсыздана түсіпті. Содан кейін Шыңнуң егіншінің алғашқы құралы ағаш күрек, ләйсіні жасап шыққан. Ләйсімен егілген егін тиімді бола түсті. Осылайша аспан асты елінде аграрлық мәдениет дәуірі басталған екен. Сол тұста адамдар денелерін жануарлардың терісімен және жапырақтарымен жауған. Шыңнуң қала қайдан киім тігіп, бұл әдісті адамдарға үйрете бастапты. Содан бері адамдар аштық пен суықтан қорықпайтын болған. Алайда адамдар емі жоқ аурулардан азап шеккендіктен Шыңнуң дәрі іздеуге бел буған деседі. Ол ормандар мен егістіктерді аралап, өсімдіктердің емдік қасиеттерін анықтау үшін олардың дәмін татып көрген. Бір күні ол жаралы жүрек деген улы шөпке тап болыпты. Шыңнуң өліп қала жаздаған екен, бірақ ол емдік саңырау құлақтардың арқасында өлімнен аман қалып, қалпына келіпті. Шыңнуңның ерік жігері мен оның адамдарға деген жанашырлығына таңғалған аспан оған сиқырлы қамшы сыйлапты. Оны кез келген белгісіз өсімдікке тигізсең, оның барлық қасиеттерін біле бастайсың. Осылайша Шыңнуң адамдарды неше түрлі аурулардан құтқаруға көмектеседі. Жүздеген дәрілік шөпті тауып, дәстүрлі Қытай медицинасының қамқоршысы болған деседі. Шыңнуң цитруцин деген ішекті, музыкалық аспап және қыш өнері сияқты көптеген жаңа бұйымдарды ойлап тауыпты. Алғашқы базарларды да Шыңнуң ашқан екен. Оның арқасында жұрт молшылықта өмір сүре бастапты. Шыңнуңның мызғымас ерік жігері, тапқан ғылымы мен жасаған технологиялары туралы аңыздар ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Халыққа адал ниетпен қызмет еткен Шыңнуң есімі Қытай үшін әлемге дейін зор құрметке